14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Қазір халықтың басым бөлігі қол қусырып отырмай, қос қолға бір күрек тапқан. Кәсіп ашып, берекелес қылып жатқандар көп. Қазақстан бизнесті жүргізуге ең қолайлы ел. Ассалому алейкум көрермен, эфирде 3-ші мегаполис. Бағдарламамызды бастаймыз, бізбен бірге болыңыздар. Ерболат Оспанов қол қусырып бос отырғанда жаны сүймейді. Бірнеше жыл бұрын шет мемлекеттерден құрылыс материалдарын әкеліп, онысын қолжетімді бағаға саудалайтын. Отбасына кіріс кіргізіп жүрген азамат 2010 жылы аяқ астынан қант диабетімен ауырады. Дәрімен емделгеннен гөрі денсаулығын сауықтыру үшін кейіпкерімізге дәрігерлер саумал ішіңіз деп кеңес беріпті. Салмақты бірінші кезекте мен оны салмақ азайып кетті де, сол салмақты қосу үшін ғана ішілген тұғым бұл. Сол салмақты қосамын деп басында басқа жерлерін ішіп жүріп, кейін-кейін өзімнің осы дертіме де алдымен құдай, одан кейінгі айтып кішкене шипасы тиіп, содан кейін барып осыларды кішкене жалғастырғаным сол себепті. Өйткені өте мына іш құрылысқа, асқазанға, ішекке өте пайдалысы көп. Ерболат дертінің дауасын саумалдан тапты. Сусын денсаулығына оң әсер берген соң бие байлап, қымыз өндіруді қолға алды. Байқасаңыз, еңбек етемін деген адамға сылтау керек емес. Ата-бабаларымыз бұрыннан осы қазақ жылқыларымен осы сүтін ішіп, осы етін жеп көп мінсе көлік қылып. Ал енді бізге, мен өзім ойлаймын, қазақ балаларына жылқыны бағу аса қиынға түспейді деп. Жылқымен біз бір-біріміздің көзқарасымыз жақын. Бизнесін нар тәуекел деп екі биемен бастаған кәсіпкер бүгінде кәсібінің өрісін кеңейткен, шаруасы дөңгеленіп, ісі алға басуда. Қазір Оспановтың иелігінде Майбұлақ деп аталатын екі қымызхана бар. Бірі қаламыздағы Қайтпас мөлтек ауданында орналасса, кейінгісі Сайрам ауданындағы Қызылсу ауылынан орын тепкен. Сапалы өнімдері арқылы қос қымызхана да өз тұтынушыларын тапты. Мал өсіріп шаруа қожалығын құрған азамат қазір бірнеше адамды жұмыспен қамтып отыр. Ол жаңа биеден сүт өндіру. Екінші топтағы балалар оларды бағып қағу, мүмкін жаңа тазалығы, ас сүтін тазалап. Енді үшінші кезекте бізде қыздар бар. Мынау адамдармен тікелей жұмыс істейді олар. Олар осы адамдардың, келген клиенттердің көңілінен шығу. Қандай жағдайда, қандай температурада беру керек саумалды. Қалған саумалдан қалған сүтті қымызға айналдырып, күбіде пісіп дайындау. Оны әйелдер жұмыс істейді. Жылқы қазақтың сүйікті тірлігі, бірақ оны бағу оңай емес. Кәсіптің ауыртпалығына қайыспаған кейіпкеріміздің қожалығында екі үйір сауынды бие бар. Осылайша қымыз өндірісін үздіксіз жолға қоймақ. Саумал деген ол кез деген нәрсені беріп саумал бола қоймайды. Оны Нұржан жаңағы біз мына осы уақытта Ақсу жабағынан біз шөптер алдырамыз. Ақсу жабағыда біздің үйімен дәрі шөптер көп онда. Осы уақытта пісетін уақыттарында біз осынан сол жаққа техниканы апарып, сол жақтан шөпті орғызып, осында пресстеп әкелеміз. Бұлар жанындағы беретін, сүт беретін шөбіміз бар, эксперсет деген аталады. Одан кейін табиғи шөп дейміз, яғни Ақсу жабағын табиғи шөп алдырамыз. Солардың жаңағы жоңашқасы бар, 3-4 түрлі шөптерді бәрін араластырып, станокқа салып, содан майдалап бұлар беріледі. Сол кезде бұл егер бұл биені бар ғой, сіз анау көшеге бір жерге байласып, міне саумал деп біреуге берсеңіз, ол бір аптадан кейін ол ем болмайды. Биелер тұратын үлкен қораның іші бірнеше бөлікке бөлінген, әрқайсысы бөлек-бөлек күтімге алыныпты. Сүйкімді құлындар адамға үйірсектеу, қолға әбден үйренген. Бұл жылқы малын ұстау деген оңай емес. Жылқы малы жылқының тұяғынан қатты адам ұстайды деген ата бабамыз бұрын. Осыларға көп рахмет. Осы жігіттерге, жаңа қыздарға саумал сауып, біз сақта ардагерлерге беріп, мына диетімізге іш болып отқан. Жылқы еркіндікке үйренгендіктен, даладан әкелген уақытта
асаулық танытып тұрады. Төлдерін қызғанып, маңына жуытқысы келмейді. Бірте-бірте көндігет. Бірінші кезде көнбей жатса сипалап, қолға үйретесің. Одан қолға үйренген жылқы аяғын байлайсың. Қолға үйренген жылқы өз үйреніп кетеді. Сипалап күнде жақсы әңгімелер айтып, сипаласаң өз үйреніп кетеді. Ол жаңа биенің өзі бір азғындай секундтарда ғана иет. Сол аралықта ер адамдар тезірек иіп сауып үлгеру керек. Түсіндіңіз бе? Оны жай сиыр сияқты сауып отыруға болмайды. Сондықтан да біз көбінесе жігіттер таңдаймыз. Одан кейін жаңа асау мінезіне байланысты мүмкін болса жігіттердің болғаны дұрыс. Мұндағы биелерді баптап, күтіп қарау Иман Жүсіптің жұмысы. Бір жылдық тәжірибесі бар жігіт қол сауын техникасын жақсы меңгерген. Иман Жүсіп сауынға кіріскенде қымызхана маңы адамдарға тола бастады. Күндегі әдеттері секілді жағалай тұрған орындықтарға жайғасуда. Сауатын кезде жылқының астына таза болуға және де өзің таза болуың керексің. Жылқы да таза болу керек. Сен мен және жылқы таза болмаса, оны келген клиенттер де атапалар да ішпейді. Және тағы да ескере кететін жайт, қарны тоқ жылқылар сүтті өзі сауға келген кезде жаймен өздері тұра қалады, отырып еркін сауға бересің. Ал оған жемін шөбін бермесең, ол қарын тоймайды, сауға келген кезде тыпыршып орында тұрмайды. Бие сауылды, сау мал дайын. Келесі міндет емдік сусынды күтіп отырған тұтынушыларға жеткізу. Бал татыған қымыздан дәм татқысы келетіндердің қарасы көп. Негізгі қолданушылар аудан қалалардан келген қариялар. Өйткені Қызылсу ауылындағы қымызхана мейір ардагерлер үйінің қасында орналасқан. Елді мекен қалаға жақын, ең шұрайлы құнарлы алқап. Бұл ауылдың суы мол, шөбі шүйгін. Таңғы сағат ашқарынға алтта келеді. Алтта бәріне талон береміз. Кезекпен отырады, сөйтіп жағы стол отырғаннан кейін нөмірлерін беріп, аты жөнін жазамыз да, қанша грамм ішетіндерін айтып береді өздері. Біз де сұраймыз, қанша грамм ішесі деп. Бұл кісілер көбінесе көп ішкісі келіп кетеді да, жарты литр ішемін дейді. Ол жарты литр бірінші бастағанда кішкентай 300 граммнан ішіңіз деп айтады. Ол дәрігерлердің өздері де сөйтіп айтады бұл кісілерге. Сол 300 граммнан бастайды. Әдемі ұнап, өздеріне жақсы, ешқандай организмдері жақсы қабылдап атса, ішкі ағзалары. Ол кісілерге жаңағы жарты литр бере береміз. Ардагерлерге арналған шипажай 2012 жылы құрылған. 190 орынға лайықталған ғимарат 3 қабаттан тұрады. Облысымыздың әр ауданынан келген ата әжелер осы жерде жүріп, аз күнде аралас құралас болып кетіпті. Мейір ардагерлер үйінде демалып жатырмын. Мұндағы мақсатымыз бірінші денсаулығымызға қарау, екіншіден осында жаңа биелер бар, соның сау малын ішу, сау мал өте пайдалы, таңертең кешке осы сау малды ішіп, денсаулығымызды түзетіп жатқан жайымыз бар. Өзімізге ұнайды, жақсы, керемет, ауасы қандай тамаша. Сау мал ішіп, азырақ демалған соң қайтуға ыңғайлана бастаған Гүлжахан апамыз қымызды бір күн ішсең сусын, ал үзбей ішсең ем дейді. Бұны шипа болмайды, неғымай жақпайды деген адам жоқ. Күлді әлемнің бәріне жағады. Бұл қамбарата деген неше түрлі таудың қандай табиғаттың шөбін жейді. Соны біз ішкеннен кейін жаңа 41 ауруға ем дейді ғой, Алла тағала шипасын берсін. Осы жерде жасы бар, кәрісі бар. Шипажайда ем қабылдап, қымызханаға келген тұтынушылар бар ықыласымен саумалы ұсынатын қызметшілерге алғыстарын айтуда. Көп емі алып атырмыз, жақсы қарай, тамағы жақсы, мына қымызханасы бар, қымызын ішеміз айналайын. Келген сайын ішеміз жаным. Бұрын бір келіншек әкелетін еді сауып, оны іштік. Енді қазір басына биелерді әкеп сауып, сауыма ішіп атырмыз жаным. Қымыз баптау кірпияз кәсіп. Бабында ұстап, уақытында ұстап отыру керек. Оны көпшілікке сату үшін әзірлесе, жауапкершілігі тіпті артады. Қымыз баптау үшін алдымен көбені таза жууымыз керек, көбе деген таза болу керек. Одан кейін бұны ұстаймыз. Мына кикоту деген шөппен ұстаймыз бұны. Желді күндері жай отқа қойсаң, жел тигізбейді көбеге. Ал мынау арқылы енді бізге ыңғайлы көбінің ішіне тікелей айдауға. Мінекей. Осы тәсілменен айтамыз бұның ішінде жаңағы түтінді ұсталып болды бұл енді. Қазір қымыз қиямын бірінші жаңағы бұны. Құрды құйып болғаннан кейін жаңағы түспекке дейін сәл-сәл жаңағы шайқап алғанымыз дұрыс. Мынау
дуалындағы жаңағы ысты бойын аладықымыз жаңағы. Піспекті саламын, сөйтемін де пісемін. Мынау қорғын үстіне, қымыздың үстіне сүт құйылған жаңды, құйылғаннан кейін, бұны піспесең артынша сүттері де жібереді қымыз. Қымыздың дәмі піскен сайын дейді ол баяғы, апаларымыз айтып отыратын. Кіріп баратсаң да пісіп кет, үйден шығып баратсаң пісіп кет деп жаңағы. Аталарымыз солай үйреткен жаңағы. Көпшілік саумалды қан тазартуға және бауырды сауықтыруға әсері бар деп білет. Сусынның емдік қасиеті тек мұнымен шектелмек емес. Бұрында өкпе ауруы болатын. Өкпе ауруына да бұның емдігі бар. Жаңа енді 40 түрлі аурудың емі деп атырмыз ол жарықтыққа. Бұның емдігі көп қой енді. Бұның бір несі қымыздың жылқының жеген жайылған отына да қарайды. Әр жердің саумалы, әр жердің қымызы әр түрлі болады. Мынау жусан жеген жақтыкі, мынау тау жақтыкі жеріне байланысты. Мысалы, мынау тауда жүрген жылқылардың саумалын, қымызын ішсеңіз, ол тауда неше түрлі өсімдіктер болады емдік. Солардың несі осы сүтінен, саумалдан адамға ем болады. Медицинада қымызды түрлі дәрі-дәрмектермен байланыстыра отырып, бүйрек, жүрек, қан тамырлары ауруларын емдегенде қолданып жүр. Бұл бие сүтіндегі ғылыми дәлелденген қасиеттердің бір парасы ғана. Ал оның зерттелмеген, ашылмаған тұстары тіпті көп. Азанғыз тамақтан бір 2 сағат бұрын ішеміз. Бұл саумалдың қасиеті өте көп. Осыдан бір 3-4 ай бұрын ауыр мынау жүрегімнен қалғанмын мен. Сол ауылда да осы біраз саумал ішпек, осы саумалдардың пайдасы адамның жаңа күш-қуат беріп, ойын серіктіреді. Өзге облыстармен салыстырғанда өңірімізде бие сауу, қымыз өндіру ісінде даму бар. Өйткені оңтүстікте қымыздың түр-түрін таңдап іше аласыз, тапшылық жоқ. Мұны шаруа қожалықтары мен фермерлердің белсенділігінен байқауға болады. Осыдан 3-4 жыл бұрында аздау болатын. Турасын айтқанда, қымызға деген адамның ынтасы көп болмайды. Енді қазір мына соңғы 3-4 жылда қымызға бұрынғы біздің ата-бабамыз сусынына қызыл сусын енді еніп келе жатыр. Ол өте үлкен қуаныш нәрсе. Біз үшін қуаныш нәрсе. Өйткені кезінде бұны қасиетін кем түсінді. Кейін келді, қазір жастар да көп, үлкен кісілер де осыны ішіп отқан жағдай бар. Бұл өте біз үшін қуаныш нәрсе. Жылқы малының қазақ салтындағы алар орны ерекше. Сондықтан Ерболат Оспанов шаруа қожалығына келсе, осы бір бекзат түліктің қасында көбірек болады. Биелерінің маңдайынан сипағанды ұнатады. Өйткені жылқыға жақындық рухты азаматтың қанында бар. Бұл аттың аты тобылғы торы дейміз. Осындағы үйірдің осы жігіті осы біздің биелерінің. Осында қазір мына шілде айында қазақтың ұлттық ойын көкпарға осы шілде айынан бастап жілік майын толтырып дайындаймыз. Содан көктемде бұл өзінің жұмысы үйірге түседі. Сол үйірден шыққан екен осында биелерді әкеп соғамыз, бұл осында басқасында жүреді осы атты. Бабаларымыз біздің денсаулығымызды ойлап, ұрпағым әлсіремесін деп, әлемде теңдесі жоқ қымыз дайындау технологиясын ойлап тапты. Тіпті Ресейдің атақты ғалымдарының өзі қазақтың бие сүтін сауып, оны пісіп қымыз етіп шығарғанына әлі күнге дейін таң қалады. Бұл ретте қолда бардың қадірін біліп, өзімізден шығатын ұлттық сусындарға көңіл бөлуіміз керек. Әр уақытта күз айында шөптің буыны қатқан кезде, мына саумал болсын, қымыз болсын, мынау қай жануардың ағарған сүті болсын, олардың бәрі қоюланып өте күшті болады. Енді қаламыздың қайтпас мөлтек ауданында орналасқан қымызханаға ат басын бұрдық. Мұнда дәмі тіл үйіретін қымыздан бөлек, ұлттық тағамдар саудаға шығарылған. Бояу қоспасы жоқ, экологиялық таза өнімдерге жұртшылықтың қызығушылығы да артқан. Ұлттық тағамның біртіндеп нарықты жаулағаны көз сүйсінтті. Қымыз өндіріс, қымыз сусын, қымыз дәрі, тірліктің көзін тапқан байлықтың өзін табады. Ұлттық сусын Ерболат Оспановтың кәсібіне береке, отбасына мереке сыйлап отыр. Кәсіпкердің бүгінгі жетістіктері осыны анық дәлелдейді. Бұл ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис. Жақсы күндерде жолыққанша ағайын.